12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз көрермен, эфирде қыз жолы бағдарламасы. Бүгін біз жасанды сұлулық туралы айтатын боламыз. Студиямызға маманды шақырып отырмыз. Сонымен бірге театрдың актрисасы келіп отыр. Енді көрікті болу үшін қыз келіншектер неге бармайды дейсіздер ғой. Әсіресе соңғы мынау пластикалық хирургия біздің индустрияға енгелі тіпті бұл белең алып кетті десек болады. Кімді көрсең де бетіне бір бажайлап қарасаң, оның бетінен жасандылық байқайсың. Табиғилықтан көрі ең құрғанда жасанды кірпік, ең құрғанда опадалап, осындай бір ең құрғанда қасының жаңағы сызылғанын байқаймыз, ар жағына тереңірек. Маман келіп отыр, сұрайық, Жазираның да өзінің айтары бар. Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Иә, алдымен жасанды сұлулық дегеннің не екенін анықтап алайық. Не ол жасанды сұлулық? Қандай адамдар жасанды сұлу болып жүргендер? Енді біріншіден саламатсыздар. Жасанды сұлулық дегеніміз енді айта берсек, жіпке тізе берсек өте көп. Кішісінен бастайтын болсақ, күнделікті біздің бет бояуымыз, макияждың өзі, сіз айтып өткендей қасымыздың сызылуы, кірпігіміз, ерніміз, бояу беттегі жағып жүрген беселі бояуымыздың өзі кішігірім жасандылықтан басталады. Бірақ түпкі тереңдей беретін болса, ол үлкен өзгерістер жатыр бұл жерде. Анатомиялық тұрғыдан жаңағы бет пішінінің өзгеруі, мұрынның қырлануы, қабақ кестіру, Европа стилдегі европейский век деп айтып соны салғысы келетіндер бар. Қыр мұрын, ат жақты болғысы келетіндер бар, ернін сіріп үлкейткісі келетіндері бар. Енді жалпы бұл жерде біздің қазақ қыздарының басқа ұлттарға, әсіресе азиатстарға салыстырған кезде аса бір көп пластический хирургияға негізі тереңнен үңілетін болсақ, көп бір ықтияры жоқ. Қазіргі заман талабына сай дейміз ба, не істейміз, бір жағынан еліктеушілік бар ма, кішкене көбірек өзгеруге бейімделіп жатқандар бар. Бір қарасаңыз барлығының бір оқсас бір тип дейміз ба, бір не болғаннан кейін бәрі бір біріне ұқсап кетіп жатады. Бір қас формасы, бір көздің формасы, бір ерін формасы, бірінен бірін айырып парықтау қазір қиын. Бұндай күрделі өзгерістер әрине бұл жасандылық өзгерістер, жасанды сұлулық деп аталады. Әрине табиғи сұлулыққа қайдан жетсін. Кейбір әдем сұлулықтарының өзін, Алла тағаланың берген сұлулығын уақытында дер кезде күтіп сақтай алмай қалғандықтан кейбір кезде мәжбүр түрде кейбір қыз келіншектеріміз жасанды сұлулыққа бет бұрып жатыр. Барады дейсіз. Барады, иә. Жазира, сіз қалай ойлайсыз жасанды сұлулық? Шынымен жаңа айтып жатқандай, табиғи сұлулыққа ештеңе жетпейді ғой. Барлығы сол өзінің ерінің қасында әдемі болып, айналасының қасында қыздар әдемі болып, кейде жан дүниенің әдемілігі көрінбей қалып жатады сырт келбетпен салыстырғанда. Сондықтан да жаңағы баяғы ажарың ашық екен, атқан таңдай нұрлы екен, екі көзің жаққан шамдай, анаңнан сені туған айналайын, күлім көз, ашық ауыз, жазық маңдай деген теңеулер, деген теңеулер енді сонау 19-шы ғасырда қалды десек те, дегенмен де соның ішінде әлі де болса табиғи сұлулық бірінші орында деп қазір айта аламын. Енді біз қанша Европаға да қанша Азияға да еліктесек те біз өзіміздің қазақи менталитеттен ешқашан арылып кете алмаймыз. Оның үсте біз маңғыстаулық болғаннан кейін, біз енді мен театр актері актрисасы болғаннан кейін біз сахнада бізге жаңағындай қазір жаңа айтып жатыр, татуаж, кірпік дегендер көп қолданыла бермейді. Бізге оған шаш қию деген нәрселер бізге режиссер
үзілді кесілді қарсы, иә. Өйткені бізде ашаршылықтың заманы бар ойнатылатын. Сонау біздегі жаңағы семей полигоны дейміз, оның барлығында біздер ешқандай жасам. Дайын болуымыз керек. Да, дайын болуымыз керек. Қазіргі таңда кино саласында да тек жаңағы сырт опадалап, да, шағын табиғилыққа келе жатқан сияқтымыз соның өзінде. Еліктеушілік, қанша еліктесек те. Менің ойымша, егер жан дүние расында да жақсы болып тұрса, ол бет әлпетке әсер етеді. Дегенмен де, кейде айналаңды көріп, сондай бір оның да көмегі тегенін көріп, қыздарға жасандылықтың өзі мүмкін мына жерді дұрыстағанда қалай болар еді деген өзінде ой болады негізі. Иә. Шайтан түрте ма? Иә. Қанша іш біліп тұрғанмен. Менің өзім соңғы уақыттары көздің жаңағы үлкейетін, қазір жаңа айтып білесің ғой, пластиканы айтып отырсыз ғой. Иә, мен енді ол тілде қатты сөйлей алмаймын. Ала көздің қыртысын шығаруды солай атай деген. Иә, сәл үлкейту. Жатырмыз, есіп жатырмыз. Өйткені себебі менің қасымда бір-екі құрбыларым бар. Театрдағы. Театрдағы деп айтылған, немесе өнер саласында жүрген, сахнада жүрген, я үлкейткен. Маған ұнады. Басында бір көз еренсіпеген сияқты болып еді, кейін ол ісік жаймен-жаймен қайтып, өзінің бір кішкене әдемілігін, тартымдылығын беріп тұрған сияқты. Сонда мынау қабақтың астынан қыртысы зама? Дұрыс па? Енді бұл жерде Жазира, сіз мен маған айтылған бойынша, Жазираға кеңесіңіз қажет па? Да, маған айтылғаны бойынша ол жерге жіп қойды деп айтылды, да? А, жіп қойылды деді ма? Сондай қылай айтылды. Сіз не істегіңіз келеді, Жазира? Көзіңізді ашқыңыз келе ма? Да. Аша түсе ма ол көзді? Аша түскен. Үстіндегі веке сәл үлкейіп аша түскен. Қыр салсаңыз көзіңіз ашылады деймін. Yeah. Үлкен жаңа ботагөз болғыңыз келе ма? Да. Бірақ енді ол біреуге қалай жарасады, біреуге былай, біреуге былай деген сияқты ғой. Менің ойымша, негізі нағыз мастерлер болса, нағыз өз ісінің шеберлері біліп, көздің жағы фактурасына дейін, жаңа беттің қалай орналасқанына дейін біліп шешетін мамандар болып жатса, мүмкін сеніп тапсыруға болатын шығар деген кейде ой болады. Жақсы, оның сұрайық. Бола ма Жазираның көзіне жасауға? Мен жаңада айттым ғой, жалпы бізде дүние жүзіндегі, әлемдегі әр ұлттың өзінің табиғи гендік және анатомиялық несі оқсамайды. Бұл жерде жалпы біздің қазақта және Қытай көз деп айтамыз ғой. Бұл Қытай көз деп айтылатын себебі қысық көздер ғой. Қысық көз, иә, және қыртыс жоқ қой, екінші қабақ жоқ. Енді оны жас кезде салуға, мысалы, толық кісілер болса, және ішінде майлар тұрады, майларын алып, терісін, арт терілерді кесіп, қабақ салуға болады, егер және айтып өткендей дұрыс маманы болса. Бірақ бұл жерде тағы да қарау керек, анатомиялық тұрғыдан. Біз көп қыздар келеді, айтады, менің көзім ана Европаның қыздарының көзі сияқты бақырайып ашылып тұрса, екеуін бірам жалпақ болып тұрса, ол екінің бірінің көзі ондай бола бермейді. Бізде өкінішке орай қазақта көп, бізде 80-90% қыздардың көзінің қабағының жоғарғы сүйек бар ғой, сол төмен орналасқан. Бұл төмен орналасқаннан кейін бұл жаңағы қалағандай веке екінің біріне шыға бермейді. Сол үшін екен ғой, қысылып қалатыны былай барып, иә. Сіздің құрбыңыздың біреуіне әдемі болып, үлкен болып ашылғанымен, екінші сізге болмауы мүмкін. Сол үшін ол жерде, бұл жерде пластический хирург деген арнау, пластический хирургтың сөзінің төркіні ар жағы әдемілік. Сіздің анатомиялық тұрғыдан бетіңізді әдемілейді деген сөзде, ал оны екінің бірі хирург, ол хирург кесіп алады істей біледі. Былай хирургтар ол кесіп алып тастайды. Ал пластический хирург болса, анатомиялық тұрғыдан қабақтың орналасуына, сүйектің орналасуына, бет пішінінің симметриялы түрде орналасуына бәріне қадағалап қарау керек. Сосын көз бен қастың арасы табиғи түрде жақын болса, ондай веке істеген кезде, және қабақ қыртыс шығарған кезде қас көзге одан бетер жақындап кетеді де, қараған кезде әдемі көрінбейді. Оның өзінің белгілі стандарт, өзінің өлшемі болу керек. Сол бойынша әдемі шығу үшін туғанда табиғи Алланың берген жаратылысы анатомиялық тұрғыда қалай жаратылып тұр, ең бірінші соған қарау керек бір. Екіншіден қабақ сүйек қалай орналасып тұр. Егер төмен орналасып тұрған болса, сіз армандаған ботагөз шықпайды. Ботагөзсіз қаласыз дейсіз ба? Жоқ, мен бірақ осы кезге дейін естімеппін. Көзімді жасатайын деп барып едім,
сүйегің төмен деп айтып жасаған жоқ деген сөз жоқ. Қалай болса солай жасап жіберетін сынды. Бұнда сөзің шынды керек өкінішке орай айтып тұрмын, бұл жерде пластический хирург арнаулы 7-8 жыл арнаулы тек қана пластиканы оқыған адам болу керек. Ол айралады. Алдай жол ортадан қосылып, кейбір адамдардың енді бар ішінара медицинский образованиесі жоқ істеп жүрген әріптестері бар. Олар жаңағындай бір күндік, үш күндік курстарға қатысып оқып алып істеп жатқандар бар. Кім жасай береді дейсіз? Иә, жасай береді. Оларға, олар білмейді сөзін шыны керек, кейбір кісілерге оны қарау керек. Біреулерге нитимен жасауға болады. Жаңа жіппен. Ол кезде іштеген кеспейсіз, іштен кісемесіз, тек қана тігесіз болды. Ұнамай жатса жіпті қайтан суырып алып тастайсыз. Ал енді бір кісілерге ол нитимен болмайды. Өйткені ішінде майы бар, бос тері салбырап тұрған. Өйткені көздің айналасындағы тері өте нәзік қой. Және құрғақтығынан, белоктың нелерін жетіспегеннен ол тез салбырап кетеді. Сізге адам клиент келіп отыр. Бола ма? Немен жасар едіңіз? Бұл кісіге нити болмайды. Жіппен болмайды. Көзінің үсті сразу ісіп, томпақ қалады, ісік шығып тұрады. Май бар? Иә. Бұл кісіде кесіп, майын алып, жаңа артерлерді алып, тігу керек, кесу керек. Бірақ қарау керек, тағы да қарау керек, оны ұстап, кәдімгі ұстап, қарау керек, қабақ, сүйек қалай орналасып тұр. Жазира, осы сол жаңағы пластикалық хирургияны көзіне жасатқан үшін қанша төлейді сізге? Құпия болмаса? 180 мен 200-дің арасында. Жанымдағылар болсын, жолдасым болсын. Осы көзіңде отың бар. Осы жанарың жақсы деп маған естейді. Біз осы көзді жақсы көреміз. Өзің білемін, жасатсаң да жасатпасаң да. Негізі бұл кісі былай келген кезде, негізі нақ маман иесі болса, пластический хирург болатын болса, бұл кісіге бір емес екі операция істелу керек. Осы анатомический тұрғыдан қараған кезде бұл кісінің екі көзінің арасы сәл алшақ нормадан. Бұл кісі веки және қабақ шығару керек. Сосын көзінің алдын сәл ашу керек. Сонда көз ұзарады, көз ашыла түсті. Ал бұл кісіге бір операция емес, нақ пластический хирургтың көзімен қарағанда бұл кісіге екі операция істелінеді. Бірақ операция деген нәрселерге мен өз басым кішкене немін. Бәрібір кесіледі. Солай ғой. Да, қарсылау сияқтымын дегенмен де. Сол ғой, ішкі жағы. Өйткені білмеймін. Қорқасың ғой. Иә, біріншіден. Пышақ қой ол, пышаққа түсесің. Кішігірім. Мен айтамын да, баяғыда отаға деген адам бір денсаулығы бүлінген кезде, иә, жаңағы аварияға түскен кезде амал жоқтан бар деді. Иә. Қаз қыздар батыр, жүгіріп бара салады, жасата салады, келе салады, иә. Енді қарайық. Жазираң мәселесін шештік, Жазира ойланасың әлі де. Біз табиғи сұлулықты қолдаймыз. Иә, бірақ біздің Қазақстанда ең көп жасалатын ота осы көздің айналасына жасау, сосын омырауды үркету екен. Иә, омырауды. Ал омырауды үркету енді сымбатты түгел өзгерту ғой. Ол да бар ма қазір? Көп па келемісіздерге? Енді сұраныс көп ода. Енді мен оны мен өзім істемеймін. Иә, ол деген кәдімгі үлкен клиникада істелінетін нәрсе. Өйткені егер әйел адам ары қарай бала сүймеймін, уже болды, табар баламды тауып болдым деп шешім қабылдаған болса, ол кезде омырауды үлкейтуге болады. Бала емізетін адамдарға ол қанша дегенмен сүт безінің орналасқан жері, нерв клеткаларының бездердің өте көп орналасқан жері, оған енді сөздің шыны керек өте бір қатты үлкен шешіммен, батылдықпен, сақтықпен барып шешім қабылдамаса, өз басым, мен қанша жерден косметолог болсам да, пластический хирургияның айналасында жүрсем де, омырауды үлкейтуге қатты кеңес бермеймін. Өйткені омырау, жаңа айтып отырмын, нервтердің, сүт бездерінің орналасқан жер көп болғаннан кейін, ол пышақ дегеніне мүмкін, шошынуы мүмкін, не болуы мүмкін, оның үстінде одада үлкен қомақты қаражатты талап етеді. Өйткені ішіне қоятын силиконның ең арзаны қалайда 7-8 мың доллардан басталады. Өзіңіз ойлаңыз, оған енді сөзін шыны керек, финансы жақтан да үлкен бір қатты дайындық керек. Қай қайсысы да осы отаның арзан тұрмайды. Әрине, әрине, арзан тұрмайды. Ең бір жеңіл түрі болып қайсы есептеледі? Енді жеңіл түрі деп есептелгенде, бұл жерде жаңағы ине мен инъекциямен жасалатын күтімдер жеңілді болып есептеледі. Мысалы? Мезотерапия. Солар енді жеңіл. Мезотерапия дейтін? Меза енді және беттің құрғаған кезде, жас келе беттегі
келран қышқылдарының азаюынан, коллагеннің азаюынан, беттің эластикасының созылғышты қасиетінің төмендеуінен қыз-келіншектеріміз жүгінеді. Енді ол жерде бір ол қатты бір күрделі не болмаса болмайды дейтін де нәрсе емес. Енді өзінің сұлулығын ары қарай күтіп сақтау үшін баруға болады. Енді ол қатты қымбатта да емес, қатты зиянды затта да емес. Ол 3-4 айда бір жасалып тұратын. Ерін қазір кімді көрсең, ерні кішкентай қыз жоқ осы. Иә, ерінге көп келеді қазір. Негізі мен орта жастан асқан әйелдердің жасатуына кеңес беремін. Оның өзінде де кішкене табиғи. Сіз ешкім бүйтіп Еуропаға еліктеп, бірақ үлкейтіп сырттан ұзақтан қарағанда 2 метр, 10 метр жерден көрініп тұратын ерін емес. Сәл өйткені адамның жасы ілгерілей келе бұлшықеттің құрамындағы және айтып өткен коллаген азайған кезде бұлшықет отырып бастайды. Сол кезде оның ылғалдығын толтыру үшін ол ешқандай зиянды зат емес. Ол 7-8 айда бір рет істелетін ішіне және ерінге толтыратын қазақи жалпақ тілмен айтқанда коллаген құйылады. Зияны жоқ. Оның зияны жоқ. Егер препараты дұрысынан, жақсынан таңдап салса, оның ешқандай зияны жоқ. Енді ол жас кезден Алла-Тағала табиғи әдемі ерінді бәріне берген. Бірақ өкінішке орай уақыт өте келе, мына климатқа, ауа райға, ішіп жемнің дұрыс болмауынан, күтімнің дұрыс болмауынан, ол жайлап адамның беттік пішіні жаңағы бұлшықеттері, ерінің формалары өзгеріп отырып бастайды. Сол кезде әжім түспес үшін, құрғамас үшін бір миллилитрден артық емес салдыруына мен қарсы емеспін. Орта жасамаса. Негізі менің ернімді көп адам сұрайды. Жасатқансың ба деп. Бірақ енді ерін мен кеудені берген енді маған. Енді көзі ботадай көзі. Мәселе жоқ дейсің ғой, иә. Енді ботадай көзі. Көзімен жағаласын деген ғой. Ботадай көзі ойлау керек енді соны. Жазира, енді бір ғана мәселесі бар енді көз. Жалпы тұтастай жасататындар бар ма? Мысалы көзіне ернін, тағы омырауын, бет сүйектерін, жақтарын бар ма? Бар. Бұрындарын барып жасатып келіп, көзін бір рет жасатып, ұнамай қап қайтадан жасатып, одан оның астын істетіп, одан ойбай деп қайтадан кеудесіне түсіп жатқан адамдар бар. Жалпы естейміз. Бір рет істегеннен кішкене адамдар соған бейімделіп кете ме, тағы да әдемі болғысы келеді, тағы да әдемі болғысы келеді, жасатып қыса бергісі келеді. Жасағанша Майкл Джексон ғой енді соның жасағанша батылдық ете алмайды, жасағаннан кейін ары қарай қорықпайды. Бір бара береді дейсіз бе? Өйткені ол біріншіден кішігірім, қазіргі заманда өте кішігірім операциялар бірі. Сосын ол жергілікті анестезияның күшімен жасалатын болғаннан кейін қатты бір ауырсыну нелері болмайды. Әрине ол жерде де біріншіден толық анализді тексеріп өткізіп барып, денсаулығын барлығын көтеру ме ертеңгі күні, көтермей ма деген сияқты. Күтім одан кейінде де жаңағы пластический деген кейінде де адам дұрыс күтіну керек, дұрыс күтінбесе бәрібір тері созылып кетеді. Көп қазір екінің бірінің барып жатқаны жаңағы қабақты көтерту ғой. Қабақ көтерту, қабақты аштыру, көзінің үсті түсіп кетіп, кейбір қыз келіншектер боянған кезде жаңағы бояу макияждар дұрыс түспей жатады, көрінбей жатады. Сол үшін амал жоқ, көзінде қабақты кестіріп жататындар бар. Оны және де айтарым, оны қарау керек. Қазақстанда әсіресе қазір Маңғыстауда істеп жатқандар да көп, менен де көп консультацияға келетін адамдар да көп. Бәрінің ойлайтыны қабақтың үстіне кесіп тастауды ойлайды. Сол жерге істетуді ойлайды. Негізі оны тағы да ескертемін, қарау керек. Біреулерге қасқа келтіріп істеуге тура келеді, жоғарыға көтеруге. Негізі Индира ханым, мен ойлаймын да, мысалы туылғаннан бет әлпеті кішкене дұрыс емес, жаңағы бір ортадан қысылатын, өзің бір түр жерінен, иә, өзіңден өзің зажым дейді, адам ұстап, сондай қысылатын бір нелер болып жатса, детальдар болып жатса, онда мен ойлаймын, ондай нәрсеге қазір заманның ағымына сай, бұл сүйенсе мен қолдаймын ондай нәрсені деп, қазір енді біздің қазір мына ауамызға, лас ауамызға, біздің ішіп жеп жатқан химикатымызға, ұстайтын дәрі, барлығы химикат қой. Соған байланысты ұрпақтың кейбір жаңа дамымай қалып, бұлай туылатындар, түрге әсер беретіндер бар. Егер ондай шамада болып жатса, мен қолдаймын. Өйткені қазіргі бар нәрсені пайдаланып қалу керек деген нәрсе. Егер дұрыс маман болып, жаңа қарайтын нәрсе бәрі гарантия беріп жататын болса, ал егер де жаңа дені сау ұрпақ туылып, түр әлпеті келісіп, ешқандай
артық қылдып тыртық қылам деген нәрселер болып жатса, онда оны кішкене қолдамаймын. Біздің мен енді жастатам десем, қазір 50 жастағы, 40 жастағы асқан адам әйелдер бар ғой. Солар жаңағы кішкене бетін тарту үшін укол салдырып жатады. Одан әрі қарай сол қалпын сақтап қалу деген нәрселер. Мен оны укол ретінде санаймын да, цифазолинді біз аламыз, мысалы ампицилин аламыз, кішкене денсаулығымды жақсартып алу үшін. Сол сияқты бетті жақсартып алу үшін ол нәрселерді ол жағынан да мен кішкене қолдаймын. 50-ден асқаннан кейін. Бұл дамыған косметологияның. Иә, заманы деуге. Қабылдайсыз сіз? Иә, қабылдаймын. Шындығында солай ма? Ал жаңағы айтты, жас қыздар, 20-ға толмаған қыздар ерін сүртіп, жаңа укол салдырып кеуде де. Енді ол жақтарын қолдамаймын. Шынымен де сүт безі, ана безі деген нәрселер 30-дан кейін, 40 таңгейін, елден кейін. Мүлде енді денсаулыққа зиян нәрселерге бармаған дұрыс шығар енді. Әрине, денсаулыққа жаңа айттым ғой, жалпы бізде енді қазір енді сөзің шыны керек туа біткен кемістік біздің қазақ ұлтында өте сирек кездеседі ғой. Мысалы басқа елдерде, мысалы Кореяда, Қытайда болсын, туа біткенде кемістік жаңағы жақ пішінің дұрыс болмауы, мұрынның дұрыс болмауы, әсіресе екінші жақтың слишком ұзын болуы, үстіңгі жақ шығып кетіп, астыңғы жақ ішіне кіріп кеткен, ол мысалы користерде, жапондарда өте көп кездеседі. Оларда жаңағы пластический хирургияның прям тереңдей сүйекпен істелетін жұмысы оларда көп дамыған, өйткені ол жұмысқа барып жүгінетін көп. Ал енді бізде қазір мына жаңағы қабақты алып тастау, босартық тері, кішігірім босартық тері. Әзірге тек кішігірім түрлерін жасап жатырсыздар. Енді сүйекке бара қойған жоқ па қазақ қыздар? Енді жоқ қатты. Сүйекке қазақ қыздар бара қойған жоқ па? Енді мұрынға барып атқандар бар, мұрынға. Сүйекпен сілем ауыл мұрын? Мұрынды да қарау керек. Егер мұрын туа біткен, жаңағы шық мұрын болса, кішкентай болса, мұрынның үсті жалпақ болса, ол кезде оны қарау керек. Ішіне қоятын силикон болады, сонымен жасауға тура келе ма. Егер тыныс алуы дұрыс болатын болса, онда силикон қоюға болады. Яғни кеудеге қойған сияқты силиконды қоюға болады. Ол жеңіл әрі қауіпсіз болады. Оны кез келген уақытта алып тастай аласыз. Ал қазір екінің бірінің жүгініп атқаны мұрында жаңағы филлер деп айталады, қою ең қатты түрін салат укол инъекция ретінде. Егер оны дұрыс салмаса, біздің мына мұрнымыз өте көп тамырлардың орналасқан жері, негіз былай қарап тұрсаңыз мұрын көп ауыра бермейді, бірақ өте көзге көрінбейтін нерв талшықтары мен тамырлардың өте көп орналасқан жері. Егер дұрыс салынбайтын болса, көздің көруінен айырылып қалу қаупі өте жоғары. Да маған көп қыздар сұрайды, көп қыздар келеді, мұрнымды қыр мұрын қылып берсеңіз, салып берсеңіз дейді. Мен біліп тұрғаннан кейін оған қатты мен рисковать етпеймін де, мен басым екеу емес қой. Ол ертең дұрыс күтінбей қалса, ол қанша дегенмен сұйық нәрсе болғаннан кейін ол орнынан тайып кетсе, дұрыс салынбай уақытында орнында қатып үлгермей қалса, тамырларды басып қалса, көздің көру қуатынан айырылып қалады. Көзі мүлдем суғарақ көрмей қалу өте қауіпті. Сол үшін мен қыз келіншектерге мұрынға филлер салуға үзілді кесілді қарсымын. Өзім қазір істемеймін, жасамаймын. Менің енді мынандай достарым бар да, толық қыздар бар, менің құрбыларым бар, оның ішінде 100 килограммнан асып кеткен. Мен ойлаймын, шетел мемлекеттерде енді өздеріңізге танымал гоар бар ғой. Неше рет операция жасады? Иә. Ысылды ғой, майдың барын алып тастады. Барлығы ысылды, қазір адам танымастай өзгерді. Енді мен ойлаймын, біздің Маңғыстау, біздің Қазақстан көбіне соған қарайды. Кімді айтсаң да Говард таниды. Өткенде бір құрбым сол айтып жатыр, мен сонда қылып жасатқым келеді деп. Енді ол жағына қалай қарайсың, мен бір жағынан білгім келіп тұр, маман келіп тұрғаннан кейін. Иә, мынау майдың бәрін алып тастауда денедегі. Кейін жаңағы қандай әсер болады, әсер етпей ма, май ысылғаннан кейін қайтадан семіріп кету қаупі бар ма? Ол қалай осыдан диетада жүр ғой. Иә, осыдан жетісті. Мен енді жалпы біріңіз білсеңіз біріңіз білмейсіздер, мен бұл жақтың тумасы емеспін, Қытай Халық Республикасында туылған, Қытайдан келгенмін. Осыдан бір 7-8 жыл бұрын мынандай бір оқиға болды да, енді ол шын болған. Біз мына Алматыдан бір қыз Үрімшіге барады да, соны және іштің майын алдырады да. Енді ол қыз қатты толық емес, бізде іштің майын алу қатты дамыған жоқ. Сосын бұл өте қатты күтімді қажет ететін нәрсе. Іштің майын алдырады қыз, полный ішінің майын жаңағы сорып алып тастайды, оның майын ішін таңып береді. Ол қызға айтып, демаласың, жатасың,
спирно ішпейсің, дала ашықпайсың дейді. Ол өзін жақсы сезінгеннен ертесінде кешке жақын бұл түнгі клубқа кетіп қалады ғой қыз. Сосын сол жерге барады да, ана ойнап билеп жүргенде ұмытып кетеді. Ана бел деген қылдай болып тұр, іштің майы кетіп қалды. Бұл спиртно ішеді. Қасен саға келеді, өзін жайсыз сезінеді, ұйықтап жатқан жерде қыз қайтыс болады. Сол қыздың сүйегін Алматыға әкелді. Бұл шын болған оқиға. Сол үшін жалпы бұл жерде май алу деген нәрсеге өте қауіпті, өте дұрыс күтімді қажет етеді. Даже сіз ішіп жемеуіңіздің өзіне де қатты назар аударасыз ол жерде. Енді осы орайда сұрайық, біздің маңғыстаулықтардың ішінен сізге баратын адамдар көп иә, жүгінетін осы сұлулық процедураларына кімдер көбіне? Үлкендер ма, жастар ма, кішкентайлар ма? Әсіресе қай түріне сұраныс көп? Мен Маңғыстауға келіп жұмыс істеп жатқаныма осында жалпы орналасқанына 7 жылдан асып бара жатыр. Қазір бұрынға қарағанда әсемдікке, өзіне күтімге жүгінетін қыз келіншектердің күннен күнге саны артып жатыр. Жалпы өзін күту үшін бетім салбырап кетті, түсіп кетті, кішкене бала шағам аяқтандырдым, келін алдым, қолым ұзарды, енді өзіме қарайын деп орта жастан асқан қыз келіншектер көп келіп жатыр қазіргі сәтте. Бірақ жас қыздарда да көп, енді олар бетіне өкіл салдырмайды, бірақ бірден ерінін үлкейткісі келеді, бірден көзін істете қойғысы келеді. Кейбір қыздар, әпідеме қыздар көзін істетем деп бүлдіріп алып алып, соны қалай жөндетем деп келіп жатқандар да бар. Сұрап қайда барсам болады деп кеңес алып жатқан келетіндер де көп. Мен бәріне айтарым, Алланың берген табиғи сұлулығын, әрине әйел адамға сұлулық тарасады, әдемі болып жүру міндет, әдемілік ол бұрында да Құранда да дінде де айтылған екен. Әдемілікті сақтау керек, сұлулықты сақтау керек. Ерте кезден бастаса табиғи жолмен. Мен келген клиенттеріме мен бірінші бірден кел жат деп мен қабылдамаймын, консультация беремін, бірінші кеңес беремін. Қазіргі қыздарды жасанды сұлу қылу арқылы баюға бола ма? Табыс көзі жақсы кәсіптің бірі, сөздің шыны керек. Мен де көп істеймін. Иә, өте не енді қазіргі сөздің шыны керек сондай нәрсе. Мен бұл жерде жаңа айтып отырсыз ғой, сіз табиғи дәріптеген кезде сіз жұмысыңыз не істеп қалмай ма деп. Жаңағыдай бір абыройға түсіп не болмаса, белгілі жасқа келгенде сол кесудің, салудың несі болмай, соны істемесе, жасамаса болмайтындай дәрежеге жеткен клиенттер көп. Амал жоқ, ол соны не аламыз. Өйткені кейбір кісілер болады, мен кітап оқиын десем, бірде мені қарайын десем, мына көзім, қабағым аштырмайды. Жолға жүріп бара жатқанда алдыма қарайын десем, мынау бос жер салбырап кетіп, қабағымды көтере алмаймын дейтін орта жастан асқан кісілер бар. Оларға қажет, иә. Сол дәрежеге жеткен клиенттеріміздің өзі шүкір жетеді оларда да. Ал енді қалған жастар сол дәрежеге жетпесе екен деп соны не алады. Инстаграм әлеуметтік желіден, Фейсбуктан осындай нағыз пластический врач хирургтар жаңағы даудамайда жүреді. Бір бірімен жаңа дұрыс жасамады деп оның клиенті жаңа сотқа беріп жатырады, оларды сотқа беріп жатып өзі келді, міне контрактта қол қойылды, келісті, мен ешқандай қатысым жоқ деп. Мен ойлаймын да, оны жаңағы ар жағында жаңа крышасы бар қыздар кішкене ондайларды орнына қойып врачтарды неге беріп жатады, сотқа беріп жатады. Мен кейбір қыздарды білем, ой енді не істеймін, ол деген үлкен бастық врач, мен айтқан тыңдамайды, енді мен түрім бүлінді болды, осымен кете саламын деген қыздарды да көрдім. Бүлініп қалса да шарасыз. Иә, шарасыз. Мен ойлаймын, кете сол қызды көріп мүмкін осындай қыздар қаншама бір екі күн оқып алып, онлайн оқып алып, офлайн оқып алып ақшаның буымен жасаймын, боламын дейді, сертификатым бар, міне деп көрсетеді. Сатып алған жаңағы мынандай нелер бар, грамоттар бар, соның арқасында біз халық сене қаламыз. Ақыр соңында бір адамның кейде тағдыры, бір адамның өмір бақи беті бұзылама деген кейде жан дүниемде айқай болады. Бұзылатындары бар ғой, осы біздің телеарнамызға да бір жылдар келіп жүрді.
жасатқан беті тіпті адам көргісі болып өзгеріп кеткен. Құрлар ақшасын береді, әрі бұрынғы түрінен айырылып қалады. Ол көп қой, тек бір тараптың да қателігі деп бір жағына ғана итеріп жіберуге болмайды. Екі жақтың да несі бар. Бір көбінде мынандай жайттар болады. Неге қымбат? Ана жерде осындай сомаға жасайтын еді ғой. Мына жерде мынандай еді ғой. Сіздікі неге қымбат? Неге деп арзанға қарай жүгіреді. Бізде қазақта көбінде арзан жылқы, арзанның жылығы татымас деп, ол жерде ол егер дұрыс пластикалық хирург болса, ол біріншіден оқыған мамандығын есептейді, екіншіден жылының жаңағы тәжірибесін, стаж дейміз ғой, соны есептейді. Негізі Қытайда сондай жылының, каждый істеген жылының стажы бар, тәжірибесі, соны бағалайды. Соны бағалап, соған қарай несі болады. Қанша қымбат болған сайын, басқа елде шетелде қымбат жерге қарай барады. Біздің қазақтар арзан жерге қарай жүгінеді. Мәселе күні кешеде маған жазып отыр, мысалы, ерінге өкіл салдырайын деп едім. Қазір енді бір жағынан дұрыс лекарстволардың барлығы қымбаттап кетті. Қымбат ол арзан болмайды. Арзан лекарстволар ол бәрібір ол дұрыс емес шығар. Кері әсері. Өткенде көрдім бір қыз та еріні шіріп кеткен. Ол дұрыс емес. Ол негізі жаңағы салған лекарства құрамы, составы дұрыс емес. Ол жай судан істелген шығар, біз білмейміз ғой, ол неге шірейді, не болмаса ол клиенттің жаңа салдырып отырған қыздың иммунитеті де қарсылық қуаты да әлсіз шығар, не болмаса ол жаңа салдырып кеткеннен кейін дұрыс күтінбеген шығар. Ол жерде шылым шегуге болмайды, бір-екі күн ыстыққа ішуге болмайды, оның бәрін талаптарды орындау керек. Ол орындамаған кезде инфекция түседі, жаңа басқалай нелер болады, содан жаңағыдай кері нелер болады. Сосын ол келеді де маған дұрыс салмады, мен ақша беріп едім, дұрыс болмады, бетім бүлінді, сөйтті бүйтті дейді. Бірақ шындап келген кезде ешбір маман иесі көшеден кетіп бара жатқан жерде сіз қолыңыздан сүйреп алып келіп салдырмайды ғой. Арнайы жазып, мысалы кеудеге, ерінге, жамұрынға арнайы уақыттар бөліп сұхбаттасып, соған қандай әсер бар, жиірек насихаттау керек сияқты болып елестейді, әсіресе жастарға. Гүлнұр хан, мен жаңағы шіріп кеткен ерін не істейді? Енді ол ары қарай антибиотик арқылы салатын антибиотик салып жаңағы инфекцияның ары қарай өрши беруінің алдын алып тоқтатады, емдейді. Оны ал қараңыз, әдемі боламын деп күлдіремін деп бүлдірді деген, қырын шығарамын деп қырқында таз болыпты деген. Таз болып жүрген адам жетерлік. Қалай болғанда да біздің өзіміздің табиғи сұлулығымызға ештеңе жетпейді. Жаңағы бәрібір біздің айналамызда ата анамыз осылай түрімізбен жақсы көреді, бала шағамыз осы түрімізбен жақсы көреді. Аса бір қажеттілік болмаса керек емес, пластикалық стөлге жатпаған дұрыс дейсіздер, солай ма? Қысқаша бір осы туралы әңгімеңізді айтыңыз, сосын хабарымызды аяқтайық. Мен бір сұрағым келіп тұр, ракқа келіп соқтырады деген рас па? Кейбір дұрыс нәрсе лекарство дұрыс болмаса пациенттің, клиенттің иммунитеті әлсіз болса, дұрыс күтінбесе, оның ағзасында рактың клеткаларының жаңағы туындап тұрып өзі байқамай тұрған болса, ол кезде мүмкін онкология алу мүмкін. Мен дүзе дүз жоқ өтірік не болмаса иә болады деп айта алмаймын. Ол жерде енді жаңа инъекциялар ол тек ет пен терінің арасында ғана ылғалдандыру үшін салынатын лекарстволар болғанымен оның аса бір қатты зиян несі жоқ. А ботексті көп сұрайды, ботекске болатады. Ботекс жергілікті сол бұлшықеттің уақытша қатайтуы тоқтату. Олда да ары кетсеңіз 6-8 айда бір рет салынады. Өте қатты ауыртады деген рас па? Ботекс ба? Ботекс ауыртпайды. Беттің, бетке ерінге жасалатын барлық нәрселер қатты ауыртады. Ерін жергілікті жансыздандырумен жасалады, өйткені ерінің айналасы бет терісінде ең нәзік сезімтал орган болғаннан кейін оған анестезия жансыздандыру салынады, жағылап, содан кейін салынады. Жалпы мен қыз-келіншектерге айтарым, тағы да табиғи жолмен әдемі сұлулықты сақтаса екен деймін. Қазір интернетте дамып жатыр, қазір ғылым техниканың өте дамыған кезі, табиғи жолмен бүкіл интернетті ашса да, инстаграм болсын, ютубта болсын, барлығында бар табиғи жолмен фитнес, массаж, үй жағдайында үйреніп алып, даже өкілсізді ерінді үлкейтіп, формасын бұлшықетті қатайтып, біз фитнеске барып, спортпен айналысып, білектеріміз, сандарын бұлшықеттің қатайтамыз ғой. Сол немен беттің де бұлшықеттерін қатайтып, массаж оған енді әрине шыдамдылық, күнделікті 5-10 минут уақыт шығарып,
массаж жасап тұру керек. Сосын дұрыс крем жағу керек, дұрыс күтім жағу керек. Және де айтарым, ол крем беттің жаңа терісін салбыраған, жинай қояды, не болмаса әжіңіз кетіре қояды деп айтпаймын. Ол крем мен уход сыртқы фактордың қорғану үшін, күннен, желден, жаңа шаң тозаңнан қорғану үшін, бетті құрғатпау үшін, сыртқы фактордың күшіне қорғану үшін жасалатын нәрсе. Ең бірінші жаңа уақытылы ұйқы, дұрыс тамақ. Коллагені көп, белогы көп, тамақтарды дұрыс тамақтану керек. Ұн тамақ пен сақы тәтті бар ғой бізде. Сол адамның қартаю, бетінің қартаюын өте тездетеді. Біз дұрыс тамақтану үйренуіміз керек. Айта берсек енді уақыт қысқа, айта берсек сөз көп. Иә. Жарайды. Сол үшін дұрыс тамақ. Ұн дегенге қатты дейді ғой енді. Көңіліңіз келіп қалды ғой. Иә. Бүгіннен бастап ұн жемейді сияқты. Құрметті қонақтар, біздің студиямызға келіп, осы жасанды сұлулық дегеніміз не? Оған кімдер барады? Қалай табиғи қалпымызды сақтап қаламыз деген әңгімені айтқандарыңызға, сұрақтың төңірегінде жауап бергендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, осымен біздің хабарымыз өз мәресіне жетті. Аман сау болыңыздар.